Қайырлы күн. Менің аты жөнім Таңатарова Бақтыгүл Бауыржанқызы. 3-ші Ә сыныбының тәрбиешісімін. Кірпі қалай бақытын іздеді атты қойылымға қош келдіңіздер. Ұстаздар, ата-аналар, бүгінгі 3-ші Ә сыныбы Кірпі қалай бақытын іздеді атты ертегісінің қойылымын қояды. Тамашалаңыз. Мен алысқа кетіп қалыппын. Алда әлі саңырауқұлақтар бар. Мұнда саңырауқұлақшылар, саңырауқұлақтар теріп бақытты болып жүр. Бірақ мен бақыт не екенін білмеймін. Мен ақымақ емеспін. Қояндарды жақсы көремін. Одан артық бақыт жоқ. Маған жақсы, оларға жаман. Мен қызыл түлкімін, жарқыраған. Әлде мен бақытты емес, кешір, сау бол. Оны іздеудің не қажеті бар? Әне, ол ана алшағанда әлде кімдеу? Мен қызыл түлкімін, менде айлакер жоқ. Тіпті қасқырым. Түлкі, қайда бара жатсың? Себетінде не бар? Кет әрі. Ойбай, белім-ай, ай белім-ай, ауырып тұрған-ай, аурухана қайда? Дәрігер, мен қасқырды алдадым, енді барлық олжа менде қалды. Ха-ха-ха. Мен бақытты ары қарай іздеймін. Көп маған асқан бақыт жоқ, тәуекел, сенде бақытты. Не қорқып тұрсың, біз екеуміз доспыз ғой, қане қолыңды алайын. Кет бар, кет, досымды жеуге бермеймін. Бақытым емес, кешір, сау бол. Кірпі, не істеп жүрсің? Мен бақытты түлкіні орманда ұстап алсам, бақыт болар еді. Саңырауқұлақтар теріп жүріп, адасып кеттім. Сен бақыт деген не екенін білесің бе? Иә, мен деген орманның барлық жолын білемін. Міне сен үйің. Рахмет, кірпі, үйің тапқаның қандай жақсы болды. Мейірімділікпен бірге болу. Рахмет, мен бақытымды таптым. Сенің бала күндерің, маңда білмеймін. Бақытсыз-ақ ойнап күлгенің. Бақыт деген бақытсыз-ақ бақытты болып жүргенің. Бақытынан басқасын да білмеймін. Бақытсыз-ақ ойнап күлгенің. Құрметті ұстаздар, мына өте жақсы қойылым болды. Өңдеу жағынан, сахнаны безендіру жағынан жақсы безендірген. Алда да осылай жиі-жиі ойнап тұратын болса, бұлардан мектептің жақсы керемет актерлары болатынына сеніміміз мол. Керемет бір көрініс көріп отырмыз. Сізге үлкен рахмет, осылай балдарды дайындап, күшті ойнап шыққанына, бір театрда отырған сияқты ощущение болды. Ерали, молодец, жарайсың, мақтанамын сенімен, жаным сол. Рахмет сіздерге.